Сәлем, аяулы ана! Бұл сәт тек сен үшін. Көзіңді жұмып, терең тыныс ал. Бүгін біз жүрегіңді махаббатпен, жаныңды тыныштықпен толтырамыз. Сен бақытты, мейірімді, ерекше анасың және осы сәтке лайықтысың. Терең тыныс ал. Әр деммен сен жеңілдейсің. Әр тыныс жүрегіңе жылу мен махаббат сыйлайды. Сен өмір сыйлаған мейірім мен махаббаттың қайнар көзісің. Осы сөздерді жүрегіңмен қабылда. Мен өз балаларыма махаббат пен мейірім сыйлаймын. Менің жүрегім махаббат пен мейірімге толы. Мен бақытты, сабырлы, мейірімді анамын. Мен өз балаларыма махаббат пен жылу сыйлайтын мейірімді анамын. Мен сабырлымын. Мен мейірімдімін. Мен бақыттымын. Менің жүрегімде шексіз махаббат бар. Мен балаларымның өмірдегі ең үлкен қолдаушысымын. Мен мейірімді, дана анамын. Менің махаббатым балаларыма сенім мен бақыт сыйлайды. Мен өзімнің жақсы ана екенімді білемін және сезінемін. Мен балаларымды түсінемін және олардың сезімдерін құрметтеймін. Менің аналық жүрегім мейірімділік пен жылулыққа толы. Мен өзімнің ана ретіндегі күшімді мақтан тұтамын. Мен бақытты анамын, бақытты әйелмін, бақытты жанмын. Менің балаларым мені жақсы көреді. Мен балаларымды жақсы көремін. Мен балаларыммен мақтанамын. Менің балаларым бауырмал. Менің балаларым тәртіпті, тәрбиелі. Мен балаларыма үнемі жылы сөздер айтамын. Мен балаларыммен жиі сырласамын. Мені балаларым жиі қуантады. Менің балаларым өз істеріне ұқыпты. Менің балаларым ақылды. Мен балаларыммен жиі қыдырамын. Мен балаларыма арнайы уақыт бөлемін. Менің өмірім мағына мен қуанышқа толы. Мен әр күнді ризашылықпен және махаббатпен бастаймын. Мен бақытқа, тыныштыққа және сүйіспеншілікке лайықпын. Менің отбасым махаббат пен жылулықтың ошағы. Менің жаным тыныш, жүрегім махаббатқа толы. Мен әлемге мейірімділік шашамын. Әлем маған сондай мейіріммен жауап береді. Терең тыныс ал. Сен өмір сыйлаушы мейірім мен махаббаттың қайнар көзісің. Осы сезімді жүрегіңде сақта. Енді көзіңді ашып, әлемге нұр шашатын бақытты ана ретінде күлімде. Сен кереметсің, сен ғажапсың.